Жайық өзенінің жағасынан 160 тонна қоқыс шығарылды. Атырауда «Таза Қазақстан» акциясы аясында іс-шаралар жалғасуда. Өткен сенбіде қала тұрғындары Жайық өзенінің жағалауына санитарлық тазарту жұмыстарын жүргізген. Су тасқыны кезінде өзен жағасына 5 миллионға жуық қап топырақ төселген. Судың деңгейі төмендегеннен кейін өзен бойына тазарту қажеттілігі туындаған. Оның үстіне жағаға келіп демалушыларда өздерінен кейін көп қоқыс қалдырып кетеді. Өзен жағасын тазартуды белсенді қала жастары қолға алды. Жиналған қоқысты арнайы техникамен қалалық полигонға төгу үшін жастарға коммуналдық мекеме қызметкерлері көмектесті. Жалпы «Таза Қазақстан» акциясы басталғалы Атырау облысында 200 гектар аумақ тазартылып, 723 мың тонна қоқыс шығарылды. Жалпы бүгінгі шара осы Жайық жағалауын Алғанғат ықшам ауданындағы қоқыстан тұрмыстық қалдықтан тазартуға бағытталған. Бүгінгі акцияға 70-тен аса жас эсер балалар және белсенді жастар жұмылдырылды.